Солтүстік Қазақстанға еліміздің өзге өңірлерінен көшіп келіп жатқан отбасылар қатары артып келеді. Аудандарда жаңадан үйлер тұрғызылып, қоныстанушылар жұмысқа орналасады. Ебін тапқандарға мүмкіндік көп. Арасында іс бастап кәсібін домалатып отырғандар да баршылық. Солардың бірі маңғыстаулық Ақмарал Жаңабайқызы. Бейнематериал көрейік. Ақмарал Жаңабай қызының Петропавлға көшіп келгеніне бірнеше жыл болған. Ол алғашында 2015 жылы серпін бағдарламасымен оқуға түседі. Кейін тұрмыс құрып, солтүстікте тұрақтап қалады. Қазір келіншектің бірнеше тұрақты кәсібі бар. Солардың бірі тігіншілік. Ақмарал Жаңабай қызы осыдан 3 жыл бұрын 5 миллион теңге қайтарымсыз грант алып, кәсібін бастаған. Ол қаржыға 5 тігін машинасын қажетті керек жабдықты сатып алды. Қазір бұл кәсіптен айына орташа есеппен 500 мыңның үстінде табыс көреді. Ол кезде енді магистратура бітірдім, жұмысым жоқ ол кезде. И солай қолымнан не келеді деп біраз ойланып, осы тігін саласына тоқталған болатынмын. Екі балам бар өзімнің. Сот үйде отырып тігін тіксемде деп сондай мақсатта тігін саласын таңдадым. Бізде солтүстік өңірде негізі дамуға өте ыңғайлы қала деуге болады. Бізде бәсекелестер аз болып келеді. Мысалы, менің өзімде бірнеше кәсіп бар. Қандай кәсіп бастасам да алға жүріп кетеді, шүкір. Себебі бізде бәсеке аз. Мысалы, тігінді жасап жатырмын, қосымша курстар өткіземін, оған да келіп жатады адамдар. Сондай-ақ Ақмарал Жаңабай қызы жергілікті университетте химия пәнінен дәріс береді. Қала ішінде бірнеше тез дайындалатын тағам дүңгіршектерін ашқан. Одан бөлек блогерлікті де қолға алған. Әлеуметтік желілер арқылы қыз-келіншектерге арнайы мастер-класстар да өткізеді екен. Бір сөзбен айтқанда, бәріне уақыт тауып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Тілін саласында бізде табыс өте көп. Әсіресе қыздарға кеңес ретінде мен осы перде саласын ұсынамын. Себебі бұл тігілуі оңай. Кейінге қарағанда пердеде табыс бізде көбірек болады. Маталарға тоқталып өтсем, жалпы маталарды арнайы оптимум бағада Алматыдан, Шымкенттен алуға болады. Келіншек тамыз айында тағы да қайтарымсыз грант алсам ба деп отыр. Кәсібін кеңейтіп, бірнеше қызметкерді жұмыс қалмақ ойы бар. Айнұр Досан, Денис Кузнецов, жаңалықтар қызметі.